Армысыздар, қадырлы көрермендер, Алматы арнасының эфирінде телемедицина хабары, оның жүргізушісі Аяулым Көлжігіт. Халық ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп бекер айтпаған. Сондықтан дәл қазіргі эпидемиологиялық жағдайда өз денсаулығыңызға көңіл бөліп, иммундық жүйемізді нығайтып, күз мезгіліне дайындалатын уақыт. Осы орайда бағдарламамыздың бүгінгі қонағы нөмірі 12-ші қалалық емхананың бас дәрігерінің орынбасары, дәрігер-терапевт Сапабекова Зинура Қыдырбайқызы. Қайырлы күн, Зинура ханым. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Дәрігерге қояр сұрақтарыңыз болса, 334-0024 нөміріне хабарласуларыңызға болады. Одан бөлек біздің WhatsApp нөмірімізде жұмыс істеп тұр. 837-046-3333 нөміріне сауалдарыңызды жолдауларыңызға болады. Зинура ханым, қош келдіңіз. Сізге ең алғашқы сауалымыз, мына коронавирус індетіне қарсы тұру үшін жасалып жатқан ем-дом шараларына байланысты болғандықтан. Қазіргі таңда мына коронавирус жұқтырған адамдар үй жағдайында қандай ем қабылдай алады? Осыған тоқтала кетсеңіз. Қазіргі таңда коронавирустың үй жағдайында да емделіп жатқан науқастар бар. Бірақ ол кісілер тек қана дәрігердің нұсқауымен ғана ем қабылдау керек. Әрбір науқас өзінің шағымдарына байланысты және ауру тарихына байланысты дәрігер оларға жеке ем тағайындап береді. Қазіргі таңда мына өкпе, тыныс аурулар бар науқастардың саны азайды ма? Бүгінгі күнге дейін әрине әлдеқайда тыныс жолдарының аурулары азайды. Осыдан бір ай бұрынғы статистикамен бүгінгі таңдағы статистиканы анағұрлым біздің жаңағы тыныс алу жолдарының ауруын төмендегенін байқаймыз. Егер де осыдан бір апта бұрын күніне 1000-нан аса адам тыныс алу жолдарының тіркелген болса, аурулар тіркелген болса, бүгінгі таңда 700-ден астам ғана аурулар тіркеліп жатыр. COVID-19-ды жұқтырған науқастарға үй жағдайында қандай медициналық препараттар көмектеседі? Мен жаңада айтып кеттім, үйде жатқан науқастардың COVID-19-ға қарсы өз беттерінше ем қабылдауға болмайды, және мен барлығына бірдей осындай дәрі-дәрмек алыңыз деп нұсқау бере алмаймын, өйткені әр науқастың өзінің жаңағы дәріге деген қабылдауы бар. Сондықтан бұл жерде біз бірінші таңда жерде сізде осы жедел респираторлық вирустың симптомдарын байқаған болсаңыз, сіз міндетті түрде дәрігерге хабарласып, өзіңіздің ауру шағымыңызды айтып, сол шағымға байланысты сізге дәрігер ем тағайындап береді. Ал мына осы эпидемиологиялық жағдайда өте қатты ауыр түріне шалдығады коронавирустың. Сол кезде дәрігердің рұқсатынсыз барып, мына қан сұйылтатын препараттар бар ғой, соларды сатып алып, үйде ем қабылдап жатқандар бар, ол жоқ емес. Сондықтан бұның қауіптілігі, салдары қаншалықты, осыған тоқтала кетсеңіз. Бұның қауіптілігі өте ауыр. Өйткені бұл қан сұйылтатын дәріні осы өз беттерінше ем қабылдағандықтан дәріханаларда тапшылық пайда болды. Ол жаңа дәрігердің нұсқауынсыз өз беттерімен барып алып жатқан адамдардың кесірінен сондай жаңағы ыңғайсыздыққа келдік. Негізі қан сұйылтатын дәрі ол тек қана стационарларда қабылдану керек. Ол дәрігердің қатаң бақылауында қанның анализдерін ала отырып, сол анализдерге қарай отырып, дозасын, мөлшерін барлығын науқастарға жеке-жеке қабылданады. Ал егер үйде өз беттерінше алып отырған адамдар болған жағдайда, оларда іштегі қан бетулер пайда болуы мүмкін, асқазан ішек жолдарында әсіресе. Сондықтан бұл жерде уже COVID-пен емес, асқазан ішек жолдары немесе басқа жерден қан бету жолдарының ауруымен, асқыну жолдарымен стационарға түсуі мүмкін.
Түсінікті. Ал мына коронавирус жұқтырып алдым деп, көп адамдар мысалға дабыл қағып, бірден жаңағы жедел жәрдемге хабарласып жатады. Кейде оның тұмау екенін білмей қалып жатамыз. Осы ретте көптеген көрермендер тарапынан біздің редакциямыздың WhatsApp нөміріне сауалдар келіп түсіп жатады. Яғни коронавируспен жай суық тиюді немесе тұмауды қалай ажыратуға болады? Коронавирус пен тұмаудың әрине ол екеуі де вирус болғандықтан жаңағы жұғу жолы вирус болғандықтан және жұғу жолдары ауа тамшылары арқылы жұғатын болғандықтан симптомдары ұқсас болып келеді, бірақ коронавирусте бұл жерде дене қызуы жиі кездеседі. Ал біздегі жаңағы жедел респираторлы вирустық ауруларда ол көбінесе дене қызуы болмауы мүмкін. Одан кейін мынау жөтел, бұл жерде жаңағы жөтелде респираторлық вирустық ауруларда көбінесе жиі болмайды. Одан кейін буын аурулары, коронавируста бұл буын ауруы кей адамдарда болады, кей адамдарда болмайды, ал вирустық жедел респираторлық вирустық ауруда бұл көбінесе буын ауруы келеді. Одан кейін мынау біздегі түшкіру. Жедел вирустық ауруда жиі кездеседі түшкіру, а коронавируста ол кездеспеуі мүмкін. Іш өту коронавируста жиі кездеседі, ал вируста ол болмауы, жедел респираторлық вируста ол болмауы мүмкін. Түсінікті. Яғни өзін коронавирус жұқтырып алдым деп күдіктенген адам ең бірінші дәрігерге барып көрініп, сол кісімен ақыл кеңес жүргізу қажет дейсіз ғой, иә? Сол жаңағы жедел респираторлы вирустық инфекция ма немесе коронавирус па, оны тек қана дәрігер анықтап сізге ары қарай ем тағайындайды. Өйткені көбінесе уже адамдар әлсіреп, өзінің бас ауруы жаңағы дене қызуы көтерілгеннен бастап жаңағы өз бетінше дәрі дәрмек қабылдай бастайды. Ал ол егерде өз бетінше дәрігер нұсқауынсыз дәрілер қабылдай бастағаннан ол асқынуға алып келуі мүмкін. Мынау төмен тыныс жолдарының ауруына алып келуі мүмкін, әсіресе өкпе қабынуына. Түсінікті. Ал мына жүкті әйелдер коронавирус жұқтырып алып жатады, емделіп жатады. Осы жүкті әйел коронавирус COVID-19 жұқтырған кезде қандай ем қабылдау қажет, және ол мына іштегі балаға қандай да бір әсері болады ма? Жүкті әйелдерді енді бұл біз особенный категорияға жатқызамыз. Ол кісілер жүкті әйелдердің балаға жұғу жолы әлі зерттелген жоқ толық. Бірақ егерде жүкті әйел коронавируспен ауырған жағдайда баланы арнайы стационарлар бар, туғызып болғаннан кейін біз жаңағы баланы коронавируспен жұқтырып алмас үшін бөлек инкубацияда ұстайды. Енді осы тұста бала мәселесіне келдік, тағы да толығырақ осы тұста бір сұрақ қояйын деп едім. Мысалға балалар COVID-ті жұқтырып алса жеңіл түрде өтеді дейді дәрігерлер. Осы бала COVID-19 жұқтырған жағдайда қандай емшара дәрігер жазып береді? Осы тұста мысалға балаларға медициналық бетперде кию міндетті түрде ме? Антисептикалық спирт қолға шашқанда баланың терісіне зиян емес пе? Балаларда жеңіл түрі өтеді немесе ауыр түрі өтеді деген ондай ешқандай тағы да айтам, ғылыми әлі зерттеулер болған жоқ. Коронавирус негізі толық әлі зерттеліп біткен ауру емес. Сондықтан бала негізі жүкті әйелдер сияқты, мынау қарт адамдар сияқты балалар да жаңағы аса қауіпті топқа жатқызамыз. Өйткені жаңағы балдардың жеңіл түрі өтеді деген ұғым әлі де бұл жерде толық зерттелмегеннің арқасында айтылған сөз деп ойлаймын. Үлкен ауруларда үлкен адамдар қалай ауырады, балалар да солай ауыруы мүмкін. Оларда да асқыну түрі кездесуі мүмкін. Сондықтан балаларды да бұл жерде аса жаңағы
гигиеналық түрлерін шарттарды қолдану керек. Мынау спирттік жаңағы айтып кеттіңіз ғой, терісіне әсер етпейді ма деген сияқты. Балалар көбінесе жаңағы сабын сумен жуғаны дұрыс. Антисептик қолданғанша, егер де қолды жууға мүмкіндік болмаған жағдайда антисептик қолдануға болады. Оның бірақ жаңағы балалардың беттерде киіп антисептика үнемі қолданып жүру керек деген, ол жаңағы тоже балаға әсері бар антисептиктің. Сондықтан бұл жерде баланың қолды жиі жууы, және балаға сіз үнемі бетіңді ұстама, көзіңді шұқыма деп үнемі аңдып жүре алмайсыз, өйткені ол бала болғаннан кейін ойнайды, жаңағы ойыншықты ұстайды, немесе балалармен ауысып ойыншықтарын ұстайды. Сондықтан бұл жерде жеке гигиенаны ата анасы өзінің мойнына алып, баланың қолын, бет аузын таза ұстаған дұрыс, және маскалары жаңағы матадан болу керек. Қыбы матадан болып, жаңағы маскалары сондай ауа өткізетін таза матадан болу керек. Яғни үй жағдайында көбінесе құр кір сабынды пайдаланған дұрыс дейсіз ғой, антисептикалық құралдарға қарағанда. Түсінікті. Енді балабақша мәселесі мына көпті толғандырған сұрақтардың бірі. Қазіргі таңда жаңағы карантин шаралары жеңілдетіп, балабақшалар қайтадан жұмысына кірісіп жатыр. Осы тұста жаңағы көптеген ата-аналар балаларын балабақшаға апарарда жаңа қоғамдық көлікпен баруы мүмкін, қатынауы мүмкін, немесе арасында дүкендерге кіруі мүмкін. Сол кезде бала жаңағы коронавирусты жұқтырып алуы мүмкін. Ол бала балабақшаға барғаннан кейін өзге балаларға жұқтыру мүмкін дегенде, яғни балабақшаға қазіргі таңда балаларды апару қаншалықты қауіпті? Балаларды қазір енді мүлдем апармаңыз деп те айта алмаймын, өйткені көп балалардың ата-аналары жұмыс жасайды. Сондықтан жұмыс жасайтын ата-аналардың балалары барған дұрыс, ал егер де үйде отырған аналар болса, балаларының үйде ұстағаны дұрыс деп ойлаймын. Өйткені балабақшада олар қанша дегенмен де контакт болады вируспен, болмайды емес. Қауіп жоғарылайды, жұғу қаупі жоғарылайды. Егер де ол бала үйде отырса, қауіп төмендейді. Сондықтан үйде отырған аналар балаларын үйде ұстағаны дұрыс қазіргі таңда. Аха, түсінікті. Ал мына коронавирус жұқтырған науқас бірнеше уақытқа үйде жалғыз өзі оқшауланады, иә? Ал кейін бірнеше уақыт өткеннен кейін ол кісі жазылып, қайтадан қоршаған ортаға оралады. Ал осы кезде ол кісі қайтадан жазылғаннан кейін ауырып қалуы мүмкін бе? Және ол кісі жазылып шыққаннан кейін мысалға жұмысқа келді дейік, ол айналасындағы кісілерге осы коронавирусты жұқтыруы мүмкін бе? Осы сұраққа жауап берсеңіз. Жұқтыру мүмкін, әбден мүмкін, бірақ қазір біз жаңағы айтып өттім ғой, бұл коронавирус әлі толық зерттеліп кеткен жоқ. Жаңағы оқулықтарға келетін болсақ, бұл бір рет ауырғаннан кейін екінші рет ауырмайды деп жатады кейбіреулер. Ал егер де мынау жаңызда Қытай еліне келетін болсақ, мысалы ол жерде қыста өтті ол карантин. Қазіргі таңда ауырған адамдар тағы да жаңағы коронавируспен ауырып кеткен адамдар тағы да тіркеліп жатқаны белгілі болып жатыр. Бірақ біздің Қазақстанда әлі ондай ауырып кеткен адам қайтадан тіркелген жоқ. Жақсы. Ал мына COVID-19 вирусы ауада қанша уақыт өмір сүреді? Мысалға ол металл бетінде, жаңағы қағаз бетінде деген сияқты жаңағы ғалымдардың айтқан пікірлері бар, белгілі уақыт өмір сүреді деп. Ал мына ауада қаншалықты өмір сүреді? Себебі ауа арқылы жұғады адамдарға бір-біріне. Осы COVID-19-дың вирустық түрі, бұл жерде адам демалған кезде, жаңа айттым ғой, ауа тамшылары арқылы адамға жұғады деп. Ал коронавирустың тамшылары жаңағы зерттеулер келетін болса, бұл жерде бұларды ауырда бірден ауада көп тұрмайды, бірден төмен қарай түседі.
сондықтан жаңағы бұл жерде қолымызды таза ұстаймыз, қолымызды бетімізден ұстамаймыз деп жатқаны сол жаңағы столдың беткейлерінде немесе мынау лестницаларына ұқсайтын жерлерінде, егер де адам сол жерден өтіп жөтеліп немесе үшкіріп өтсе, сол жерде ұзақ уақыт сақталады. Сондықтан бұл жерде біз ешқандай жаңағы қолмен контакт болмасын, қолды таза ұстасын деп айтып жататынымыз сол. Өйткені коронавирустың ауа тамшылары ауыр болып келеді да, ол ауада көп тұрмайды, мынау поверхностіне жаңағы беткейлік орындарға тез жабысады. Ал мына біздің студиямызға, біздің WhatsApp нөмірлерімізге келіп түскен видео сауалнамалар бар еді, солардың біріне назар аударсақ, көрермендердің сұрақтарын тыңдайық. Здравствуйте, я хотела вот узнать, у врачей спросить, каким образом можно повысить иммунитет после коронавируса? В данный момент, если вот коронавирус, что вот должна вот, чтобы не заболеть завтра, вот, чтобы дети, чтобы не заболели, что надо, вот, витамины какие надо пить? Яғни көрермендерді мазалап отырған сұрақ бұл жерде коронавируспен ауырғаннан кейін, жаңа коронавируспен ауырмай тұрып, иммунитетті қалай нығайтуға болады? Дәрумендер қабылдау керек пе? Мен тағы да айтамын өтейін, бұл жерде коронавирус болсын, респираторлық вирустық инфекциялық аурулар болсын, алдын алу түрлеріне ешқандай витамин ішіп, немесе қандай да бір вирусқа қарсы противовирусный препараттарды ішудің қажеті жоқ. Бұл жерде тек қана сіз өзіңіздің жеке бас гигиенаңыз және де біздегі жаңағы осы дәрігерлердің медициналық жаңағы медицина жағынан тарапынан беріп жатқан нұсқауларды орындап, бетпердені тағып, оны бетпердені бір күнде бір бетперде емес, оны тек қана 2 сағатқа ғана тағу керек, 2 сағат сайын ауыстыру керек. Егер де сіз адам көп жиналатын жерге баратын болсаңыз, міндетті түрде өзіңізді жаңағы оқшалауыңыз керек. То есть адамның арасындағы 1 метрлік, 1,5 метрлік арақашықтықты сақтауыңыз керек. Және де міндетті түрде сіздің өзіңіз жаңағы өзіңізбен бірге антисептика алып, оны қолыңызды міндетті түрде сүртіп, жаңағы бетіңізді жиі ұстамауыңыз керек. Мына белсенді өмір сүру керек, оған белсенді өмір сүруге бұл жерде біздегі спортпен айналысу, дұрыс тамақтану, ұйқыңыз тыныш болу, уақытылы ұйықтап, уақытылы тұру деген сияқты. Одан кейін мынау біздің қоғамда жаңағы қорқақтық бар да, жаңағы осы коронавирус келген кезде барлығы жаңағы паникаға кетіп, қорқып, сондай неге түсіп кетті да барлығы. Дәрілерді көп қылып алып, өздеріне сондай жаңағы қайтқан бол покой быть. То есть өзіңізге өзіңіз жаңағы тыныштықта болу керексіз. Көбінесе мынау спортпен белсенді айналысып жүрген кісілерде вирустық аурулар көбінесе болмайды. Сондықтан қазіргі таңда көп адамдар бізде отырып жұмыс жасайды, немесе қазіргі таңда бізде соцсеттің дамып тұрған кезі ғой, мынау интернет жүйесінде отырып көптеген жалған ақпараттарды естіп, жалған ақпараттарды көріп оқып, соны ары қарай өзіне қабылдап, жаңағы дұрыс емес ақпараттармен жаңағы бағытталады. Сондай бағытқа кетпес үшін сіз тек қана дәрігердің ғана, тек қана мынау медицина білімі бар адамдардың ғана жаңағы ұсынысын алып, сол бойынша бағытталу керек. Сол кезде ғана сіз мынау кез келген вирустық аурулардың алдын аласыз және оңай жеңесіз. Түсінікті. Осы тұста мына жалпы дәрігермен кеңесіп, қандай да бір ауруды жеңу үшін коронавирусты дәрігердің нұсқаулығымен ем қабылдайды науқас. Сол кезде ол 10 күнге берілген ем шара болса, оны науқас алып 5 қана күн қабылдап, өзін жақсы сезінген соң жаңағы ем шараны тастап кетеді. Бұл жағдайда қандай да бір оның салдары болады ма? Өзіңіз дәрігер ретінде өз кеңесіңізді айта кетсеңіз.
Әрине, я дәрігер сіздерге мүлшерін, күнін, бәрін жай ғана тағайындап бермейді. Ол аурудың өзінің жаңағы сіздің организміңізде жаңағы толықтай шығып кетуімен байланысты сізге дәрі тағайындайды. Мынау әсіресе осы енді вирустық ауруға тоқталғаннан кейін осынау әсіресе біздің тамағымыз ауырып көбінесе дәрігерге келеді. Мынау сол кезде сізге дәрігер тексеріп болғаннан кейін дәрілеріңізді тағайындап береді. Бірақ оны ары кетсе 3-5 күн ішек дағына өзін жақсы сезінгеннен кейін науқастар қойып кетеді. Бұл деген сіздің әлі де организміңізде толықтай вирус болсын, бактерия болсын, толық сізде жойылып кеткен жоқ. То есть енді ғана сіздің организміңіз мынау дәрі организмге еніп, енді ғана күресіп келе жатқан кезде сіз тоқтатып қоясыз да, бактерия сол күйі, вирус болсын, бактерия болсын сол күйі қалады. Сондықтан бізде мынау созылмалы аурудың пайда болуы осы. Өйткені көбінесе біздегі мынау ангинамен ауырып келеді дағыны, ангинаның жаңағы толығымен емделмей, одан кейін бір 5-6 жылдан кейін буын ауруына шалдығады. Сұрай келе, ауру тарихын сұрай келе, ол кісілерге я қыста мен көбінесе жиі ангинамен ауырамын, немесе вируспен ауырамын деген сияқты сөздерді естіп жатасыз. Сол кезде ол кісілерге мынау буын ауруына шалдығып келеді. Көбінесе осы буын ауруы шалдығады. Ревматоидный артрит дейді, полиартрит дейді. Осының барлығы осы біздің вирус болсын, бактерия болсын толығымен емделмегеннің арқасында пайда болған аурулар. Ал бұл ауру буынмен жаңағы ауырған ауру бұл жаңағы мүгедектікке дейін алып барады. Оны сол вирустық ауру кезінде емделмегеннің кесірінен бізге мүгедектікке алып келуі мүмкін. Жақсы, түсінікті, Зинура ханым. Бізге алтын уақытыңызды бөлгеніңізге алғыс білдіреміз. Жақсы, сау болыңыздар. Бүгінгі бағдарламамызға тікелей қосылып, көрермендерді толғандырған сауалдарға тұшымды жауап берген нөмір 12-ші қалалық емхананың бас дәрігерінің орынбасары дәрігер-терапевт Сапарбекова Зинура Қыдырбайқызы. Ал біз өздеріңізбен қоштасамыз, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.